тұра жан жануардың дыбысы естіліп жатқаны болмаса, тамылжыған мына тыныштықты ештеңе бұза алмас. Тек кейде айналаны бір сәтте ағаштарды алай-дүлей ететін жел ғана бар екен. Алайда ол да бүгін сабырлы. Оны қазғатар тізеле көшкен бұлттардан ғана аңғарасың. Адам баласы сеніммен өмір сүреді. Келер күнге үміт артады, өткенге тағзым етеді. Адамгершілік деген ұлы ұғымның түбінде селдір-селдір сол сенім жатқан сияқты. Мен бабамызға бағыштадым. Өзім тілектерімді, көңілімді. Не ғұрым бұл арашымда аңыз болама, рас болама, әйтсе ұлы бабамыздың ошақта рухы болғандай, рухы бар секілді. Көненің көздері мұны бес күндік жалған ғұмыр деген. Әйтпесе, біз жиі-жиі оны да ұмытып кетеміз. Мәңгілікте алшаң жүреміз. Пенделігімізді алға тартып, оны ақтап отыратынымыз тағы да бар. Мұна жарғы дүниеге кімдер келіп, кімдер кетпеген дейсің? Мұнада жерге келіп, мысалы, отыру деген ол қандай қиын кезеңдер болды. Басында қандай қиыншылық түрі өткізді. Мысалы, мен соны кішкене жеңілдеткім келетті, сол жанда болғандай. Ана жолы бір рет осылай жасап тұрғанымда, менің алдымнан кірген бір-екі жігіт бар екен, жас жігіттер, қазақтың жігіттері. Сен біреуі маған айтты, сіз неге өйтесіз? Ол жалпы келіспейді ғой, біздің дінімізге келіспейді ғой, соншама не болды сізге деп. Сен жанындағы бір ересекте жігіт бар екен, мен таныған болу керек, оған сабырлық айтты да. Сол секілді біреуге ұнауы мүмкін, біреуге ұнамауы мүмкін. Ол мәселе біздің дінімізде емес. Мәселе адамның ішкі көңілінде. Мына дүниеде бәлкім рух, жан деген түсініктердің мәні кетіп бара жатқанда шығар. Бұл ұғым тек өнер адамдар үшін емес. Танымал композитор, мемлекет және қоғам қайраткері, қазақтың дара тұлғасы Төлеген Мұхамеджанов. Менен көбірек келген адам жоқ шығар, 100 боламы, 200 боламы, мен көп келдім. Биылдың өзінде мен осымен 8 рет келдім. Өйткені жалпы бір сұраныс бар да, мен бір кішкентай бір керемет әсер аламын. Ал дарын иесінің сұранысы жан тыныштығы. Ол бар да қиялдасам қайта. Жаратылысы бөлек музыканың шабыты да келеді. Мына жерде басқаша болуы мүмкін емес сияқты. Әрине мен осы жақта мына отан деген әнді жаздым мұғалім ақатайдың өлеңіне. Ыңылдап жүріп, содан кейін анау енді город мой деген әнді осы жақта жаздым. Бұл міндетті түрде әсер етті. Мүмкін сол кеше алты күні шыққан әуендерімді мүмкін осы арқылы шыққан болуы мүмкін. Өйткені бұның бәрі мына жерде сақталып қалыптаса береді ғой. В степи бескрайней вырос город необычайной красоты. Он величав душою молод, парит как символ высоты. Өнер жаратқанның сыйы. Оған әркімнің ақталасы болар әйтсе де, көңілдің күйін шертер музыка бүгінде көп емес. Қазақ композиторлары дегенде Төлеген Мұхамеджановтың шығармашылығы тұла бойы бөлек тұрады. Құпиясы неде екен, кім білген? Тек оның туындылары жүректен шығар, әуезділігімен баурап алатыны шындық. Мен енді сәл орыс тілді болып өстім ғой. Москвада оқыдым. Москвада 83 жылы менің күйтабағым шықты, алғашқы пластинкам шықты. Орыс әндерімен, орыс әндерін жаздым, орыстың белгілі әншілері мен әндерімді айтты. Орыс тілінде кітаптарым шықты Москвада. Бірақ мен бәрі ойлаймын, мен қазақтың композиторымын. Мен тек қана қазақ халқына керекпін. Мен жалатып қойса да мен бәрібір басқа халыққа керек болмауым мүмкін. Мен өз халқыма ғана керекпін. Чем отличается его музыка? Төлге Мұхамеджановтың музыкасы өте сазды. Домбыра рояльға болсын, қай аспапқа арнап жасса да, туындылары жүректен әуелеп шығып жататындай. Кереметі де осында. Оның шығармалары бірімен бірі жалғасып жатыр. Музыка мен табиғатқа деген махаббаттан туған тұтас дүние. Музыка
Ағамыздың әндері мен үшін ол бір энциклопедия секілді. Қазақ жеріміздің, қазақ музыкасының, қазіргі заманауи музыкадың энциклопедиясы. Өйткені әр әні хит, әр ән тарих, әр әннің сөзі де, мағынасы да, мелодиясы да, гармониясы да, өндеуі де бір ерекше. Төлегеннің өнер адам ретінде де, азамат ретінде де, әке ретінде де бір басынан артылар қасиеттер жетерлік. Төлегеннің адамды алалуды білмейтін табиғи бекзаттығы. Өмірде әртүрлі жағдайлар болады. Біреуі қуанса, енді біреуі реніштеді. Бірақ мен осы 40 жылдық қарым-қатынасымызда Төлегеннің біреуге кір келтіріп, атына жаман сөз айтып отырған естіген демеспін, көрген демеспін. Төлеген біз тек қана композитор ретінде білеміз. Ол ақындығы да бар. Соның ішінде мынау лирикамен, ол музыкада да, поэзияда да лирикамен айналысады. Ал лирика бұл жан сыры. Сондықтан ашық халқымен, жан сырымен бөлісетін адамдар ол өте көп емес. Төлеген Мұхамеджанұлы бұрынғы Семей облысына қарасты Бесқарағай ауданында дүниеге келді. Жаздың жайдары шағында туған бала қиялшыл, намысшыл болып өсті. Кішкентай ауылда өстік. Сонда бір көші, көшеден ары қарай жүгіріп шықсам, айдала. Сонымен айдалаға жүгіріп барып, арқама жатып, аспанға қарап, ойлайтұғым, неге мен менмін. Сонда мен баламын. Неге мен осы мен болып тудым? Аспаннан сұрағандай болам, неге мен осы менмін? Көзімді жұмсам ешкім жоқ. Көзімді ашсам аспан бар, күн бар. Көптеген қалалар бар. Ал көзімді жұмсам ешкім жоқ. Сонда мен не үшін келдім бұл дүниеге? Мен сонда кіммін? Сол сұрақ осы күнге дейін мені мазалайды. Өзінің жас бала кезінде Гармонмен, баянмен шығарған Беген дейтін әнін орындаған кезде сөйін айтайын тағы да қатты риза болдым. Өзінің ауылдың әнге айналдырған, өзінің ауылының атын әнмен әуелеткен адам өзінің туған жерінің алдында да перзенттік парызын біргісідей орындады деп мен. Композитор бала шақтан ақ әдемілікке ынтық болып өсті. Музыкалық таланты бола тұра, бозбала Семей педагогикалық институтының тарих факультетіне оқуға түседі. Бітіргеннен соң 3-4 жылда жергілікті орта білім шарақтарының бірінде мұғалім болып жұмыс істейді. Өнерге, музыкаға деген құштарлық деген антамен Төлеген Мұхамеджанов Құрманғазы атындағы Алматы мемлекеттік консерваториясына қабылданады. Төлегеннен дос болып бірге жүргенімізге осы 40 жылдың көлемінде ол кезде бәріміз ауылдан арман қуып Алматыға келдік. Алматының жоғары оқу орындарына түстік. Алдымызға қойған мақсаттарымызға жетіп талпынып, өзімізді дәлелдейміз деп жүргенде бір топ жастар бір-бірімізге тілектес болып осылай өстік. Басымызды осындай біріктіріп ұйытқы болып жүргенімізге бірден бір себепке болған да Төлеген. Менің ұлы ұстазым Ғайза Ахмет Қысы Жұбанова. Егер де ол кісі де менде ұстаз болмағанда Құдай білетін композитор болар ма едім, болмас па едім. Менің мысалы композитор боласың деп айтқан алғашқы ұстазым Теміржан Базарбаев болмағанда мен ешқашан да композитор болмаушы едім. Роза Бағланованың бір ерекшілігі, ол кісі бір шығарманы айтса, елдің барлығы сол шығарманы сол Розаның ғана, Розаның алдына елестетеді. Сол сияқты, қазіргі заманда көптеген әншілер айтып жүр әдене. Бірақ та, кім айтса да, мен неге екен білмеймін, алдыма Роза Бағланова елестейді. Үңкәрім десем, маған Роза Бағланова алдыма келеді, ойыма келеді. Мені сағындың ба? Жырмын жалын мұнда. Үңкәрім-ай, үңкәрім, үңкәрім-ай деп қайырмасында шырқалатын бұл әннің сөзін Бәкір Тәжібаев жазды. Туындының жарыққа шыққанына қаншама уақыт өтсе де әр ұрпақпен түлей түседі. Маған өте керемет үлгі болған Роза Тәжібаевқызы Бағланова.
Мені төлеш дейді қон. Төлеш айналайын. Мен әлі өзімнің ең керемет әнімді айтқан жоқпын, сен маған жазып берші деп. Көрдіңіз ба? 80-нен кете. Мен өзімнің ең керемет шығармаларымды әлі жазам деп ойлаймын. Мен оған сенемін де. Өйткені ол өмірдің заңы. Тоқтамау керек. Өмірде бір тоқтасаң, сен оны тоқтап қаласың. Онда сенің бойының керемет бір жақсы қасиеттер кетіп қалады. «Қыз шолы», «Мен деп ойла» атты және басқа да әндері тыңдарманына жол тартып, композитор есімі елге танылып жатты. Сол кезде осы «Заманай» әні дүниеге келді. Ол өз айтты, мынау мен бір домбыраға арнап шығарған әнім еді, домбырамен ойнауға арналған. Менің бәрі фортепианоға, болмаса гитараға арналған әндер еді. Бұл домбыраға арнап шығарған әнім осы, бұл әннің алғашқы нотасы Елімайдың ең соңғы нотасынан басталады деді. 80 жылдардың соңына таман семей мәселесі қозғала бастайды. Ұлдарының қайда кеткен құрығы, қыздарының қайда кеткен бұрымы, мейірімге зарықтырған заманай деп басталатын өлең жолдарының авторы ақын Ұлықбек Естәулет еді. Дүрсілкініп жатқан жердің үні жарылыстан көз ашпай жатқан халықтың зарынан қаттырақ болды. Заман аянын жазар меді, жылар жазды мен. Өткен үлкен қасырет қалқымыздың басынан өткенен кеймін, оны сезгеннен кейін. Мен оны шын айтқанда жылар жазды. Елімайды қайтарын қайтар болып көгенде, өткен үшінде қиын кезен болды. Сондықтан ол өзі бір табиғаттың жаратылысы бар. Сенің қанын арқылы сенді күлі өзіндің бұрынғы өмір сүріп өткен ата-бабаларының ойлары мен сезімдері сенің қайтарын шыққандай болады. Ең алғашқы кином шаңырақтан бастап, бүткіл адамдар арасында бөлтірік, махаббат бекеті, қызғыш қос, жазадан соңғы қаза, тіпті соңғы біздің қаланың кішкентай қанзадасы фильмінің барлығында Төлеген досым композитор болды. Төлеген лирик сазгер. Бұл кейде Төлеген маған Шопен мен Шуберттің қазақи варианты ма деп ойлайсың. Өйткені Төлегеннің жүректің қылындағы, әр қатпарындағы сезімді Төкең өте жақсы түсінеді. Досхан Жолжақсыновтың «Біржан Сал» мен «Құнанбай» фильмдерінде қолданылған әдемі әуеннің авторы Төлеген Мұхамеджанов. Себебі мен әуелі Алланың құлымын. Содан кейін ғана бар. Ақпатшаның қызметшісімін. Тағдырын сеніп тапсырған бодан әлді бұлай басынуға болмайды. Бала асыраған бөлтірік дейтін фильмінде беу балалық дейтінен бар. Ол бірінші нұсқасында әнімен айтылу керек болған, кейін әні сөзі алынып қалды да, тек қана музыкасы ойналып кетті. Сол ал енді оны сөзімен, менің өлеңіммен сахнада жарыққа шығарған Гүлна Сиқымбаева. Ол ән Қазақ радиосында бар, ара-тұра орындалып жүреді. Бірақ дегенмен де ол мұна Асылбек Еңсеповтың және басқалардың және өзінің рәйелдағы орындауында фильмнің музыкасы ретінде халыққа кеңінен таралып кетті. Махаббат бекеті, махаббат сазы, балалық шақ, жастық шақ, нәзіктік, қоштасу, жалғыздық. Композитор өмірдің аршағына түрлі сезімдерге арнап шығарма жазғандай. Бүгінгі күнде адам қатыгез болып барады. Шығармалар, бүгінгі шығармаларды, бүгінгі жас әншілердің, жас композиторлардың әндерін тыңдасаң, жаныңа жақын тұрмақ кейде адамның бойына агрессия сіңіреді.
Түкемнің шығармалары бұл бүгінгі күнгі жаңағы мүмкін жастарға түсінбейтін болар. Бірақ жүрегі бар, жаны бар, кез келген адамның көңілінен шығады. Кейде Төлеген қазақ композитор деп айтамыз, қазақ болғанда мақтанамыз, бірақ Төлегеннің шығармаларында адами сезім бар, адами махаббат бар. Өмірдегі осы бақшада өсіп тұрған гүлдер болса, мен өмірімдегі гүлім сенсің. Шынымен, өйткені өмірдің барлық жақсылығы да, қызығы да сенімен байланысты. Сондықтан шынымен өсіп кетіпті. Сені өзімнің өмірімдегі ең керемет енесем гүлім деп санаймын. Екі адамның арасында түсіністік болса, одан асқан қасиет жоқ шығар. Махаббат іспетті ұлы сезімдерге негіз болатыны да сол сыйластық. Біз екеуміз өнер адамбыз. Бір-бірімізді сондықтан жақсы түсінеміз. Музыкант ретінде мен мысалы Төлегенді өте жоғары бағалаймын. Оның музыкасын, оның шығармашылығын, әндерін, опера, камералық шығармаларын. Мен оның бәрін музыкант ретінде қабылдаймын. Мен білем қандай композитор ол. Сондықтан өте сыйлаймын. Соның арқасында кедергелеймін. Мен енді әйел адаммын, сондықтан. Отбасында ең маңызды, ең бас адам, ол басты адам, ол жұбайым. Ол әрине біздің үйде ең маңызды адам. Біздің тірегіміз Төлеген. Ол міндетті түрде бәріміз соны қабылдаймыз. Сыйлаймыз, балалар да, немерелер де. Бірақ мен Жамал жалпы еркелесе еркелетін әйел адам ғой. Бірақ мен екеуміз жақында ғана шетелден келдік. Менің бүкіл жалпы өмірімді жақсылап көтеріп, мен сол көтерін ұстаған Жамал. Бір шығарма жазсам да соны Жамалдың арқасында. Өйткені бұл біріншіден мен қолдайды, екіншіден менің ең үлкен сыншым. Бұл айтпастайды. Мына жерің былай екен, мына жерің былай екен деп, оның осындай көзқарасыз, мысалы, өзіне бір сын көзқараспен қарағаннан кейін бір кішкене болсын, сол жазған шығарманды ма, әуенді ма, жақсылыққа апару үшін еңбектенесін. Композитор жұбайы Нұржамал Үсенбаева қазақ операсының танымалы әншісі. Қос өнерпаз Алматыда консерваторияда кездеседі. Төлеген Мұхамеджанов 5-ші курсында жастар одағының шаруасымен айналысып жүріп, бір жиында жолығысып қалады. Ғашық оты әрине сәл кейінірек лаулайды. Еліміздің құрметтейтін, олардан үлкен өмірлік сабақ алатын отбасы деп есептеймін. Екеуі де сондай әдемі, және бірі демалып дейді ғой, бреф. Бәрінің жүрген жерінде өздерінің көз қарастары бірдей ағылып, төгіліп адамға деген жүріп барып амандасудың өзі үлкен кішіпейілдікті көрсетеді. Екеуі де. Енді Төлеген мен Нұржамалды айыра алмаймыз. Үйде мен жай әйелмін, сахнада мен артист, жұлдызбын. Енді әрбір нәрсенің орны болады, орынды болу керек адам. Сондықтан маған ешқандай проблема жоқ бұл жағынан. Бірақ Төлеген мені өте жақсы қолдайды. Төлеген үлкен мотиватор деуге болады. Ол кедемен ерініп жатсам, ой шаршадым, ана гастрольден шаршадым. Енді үйде жатам, демалам десе, ол айтады. Дегенде ол айтады, сені әлі талантың бар, даусың бар, сұраныс бар саған. Сондықтан ерінбей, шақырған жерге барып жүр, сөйтіп мені стимул маған жасайды, қолдап жүретін.
Екі жақсы қосылса, қыл өтпейді арадан демеуші ме еді? Әрине ерлі зайыпты болғаннан соң аратыра ыдыс аяқта сылдырлап тұрады. Онсын композитор жасырмады, тек шектен шығу жоқ деді Төлеген Мұхамеджанов. Ауыз біршілік бар демек. Өзіміз салғаннан кейін бұл жерде ешқандай дәмді болады. Өзіміз таза. Сонымен бірге өзіміздің топырақта өскеннен кейін өзін салып, өзін өсіргеннен кейін бұл нәрінің дәмі өзгеше болады. Бұл бір ғанибет нәрсе. Сол арқылы міндетті түрде табиғаттың бір жақсылығын көресің. Ол әрдайым маған дұрыс жауапты беріп, дұрыс жолды көрсетіп, үйретеді. Сол Құдайға мыңда бір рахмет осындай атам бар үшін. Біздің отбасымыздың асқардауы, әрдайым көмекке келетін, бізді қамқоршы болатын. Атамды жалпы айтсам өте жақсы көремін, және әлемдегі ең жақсы атам бұл менің атам деп ойлаймын. Екінші бір үлкен қасиеті өмірге баланың көзімен қарайтындығы. Яғни таза көңілмен, ашық жүрекпен, игі ниет, ізгі тілекпен. Мұның өзі өмірдің ашық түсін көрген, қиындығын жеңген екі адамның біріне бұйыра бермейтін қасиет. Ал Төкеннің жаны қашанда жас, сол үшінде ол қашанда жасампаздыққа жақын, жаңалыққа құмар, өнер адам үшін бұдан асқан жетістік жоқ. Мұхамеджанов қазірде 72 жасқа аяқ басты. Қажыдым, шашадым дегенді білмейтін азамат. Бір кездері үлкен-үлкен қызметтерді де атқарды. Я ол шақта музыкасы кенжелеп қалғаны бар. 7 жыл қала әкімінің орынбасары қызметін атқарды. Бүгінде елордадағы көптеген мәдениет ошақтары соғысының түсінді ашылды. Одан кейін парламентте депутат болып, көптеген заңның өмірге келуіне сеп болды. Қай қызметте істесем де өкініш жоқ деді ол. Енді мен толық пайдаландым деп ойласам, онда мен жұмыс істемей қоямын. Қайтем. Барымды жаздым, барымды дүниеге әкелдім. Онда ой жоқ менде. Менің арманым мәлі де өзімнің ең керемет шығармаларымды жазу. Оларды артында қалдыру. Ең керемет әнімді, ең керемет шығармамды, әуірімді жазым келеді. Өйткені оның барлығы ертең мен артымнан қалған менің өсиетім болып қалады. Қазіргі жұмысы шығармашылық. Ол ылғи Мұқағалидың өлеңдерінен өзіне шабыт алып жатады. Тым ұқсас тұстары көп екен. Жүрегім жүйкем бар туған, бұл күнде сымдай тартылған, лып етіп самал соқсада ызындап қалар антырған. Бұл күнде сымдай тартылған, жүрегім, жүрегім жүйкем бар туған, жүрегім айныма осы, айныма осы қалтымнан. Кейбір нәрселерді сезесің, айтқың келеді, айта алмайсың. Ол да бар. Ол пенде болғаннан кейін өзі солай болады да. Өйткені шегінен шығып кету үшін кейде шыға алмай қаласың. Өйткені сенде керемет бір бостандық жоқ. Мен пендемін. Ол арасында солай. Мен мысалы жақында ғана Мұқағалидың жүрегім деген өлеңіне ән жаздым. Сонда Мұқағали ағамыздың жазып біткен сөздері бүгінгі күні мен жазғандай болып отыр.